Короче, бір жерге келдік. Ассалаумағалейкум, қалайсың? Жақсы. Саған бір сыйлық алып келдім. Қандай сыйлық? Не бар деп ойлайсың? Алдында сен маған не дедің? Компьютер дедің. Компьютерім бұзылып қалды дедің. Қандай компьютер деп ойлайсың мынаның ішінде? Білмеймін. Енді жүр, кеттік, көрейік, үйге кірейік. Жүріңіздер, кірейік. Саламатсыздар ма? Ей, балапандар! Ой, жан, қалайсың, қалайсың? Сағынып кеттіңіз ба? Амансыз ба, қалайсыз, амансыз ба? Мен сіздің балаңызға компьютер алып келдім. Кел. Рахмет. Мынау компьютер қанша тұрады деп ойлайсың енді? Білмеймін, примерно 2-3 миллиондай тұрады. 2-3 миллиондай. Бүкіл ойынды көтеретін компьютер алдым саған. Аха. Өзің unpacking жаса. Ал, компьютер сыйлап жатыр. Алдында айтишник боламын деп маған айтып еді. Мәссаған. Жандарым, құтты болсын. Жан. Міне, Харекет қорының атынан сіздерге 1253 баспана құтты болсын. Шын жүректен. Осы күнді қанша армандадым. Сіздердің келгендеріңіздің бәрін қарап отырдым, күзетіп. Халқыма рахмет, осындай көмек беріп, бір үйлі қылғандарыңызға қуаныштымын, бақыттымын. Құттықтаймыз, қазір бұйырса Рахмет. үйлеріңізге барамыз, көреміз. Компьютер деп бірақ өтірік айтқан жоқпын. Компьютерді обязательно қазір беремін. Компьютер. О, мін. Компьютерің тұр. Әні компьютер. Құтты болсын. Үй ұнады ма? Иә, ұнады, рахмет. Үй де, компьютер де жақсы. Мен бұлай деп болады деп ойламаған едім ше. Қазір бұл бір өкініш бар еді. Қандай? Осының барлығын әкем көргенде ғой. Көре алмай кетті ғой ары дүниеге. Барша қазақ еліне үлкен алғысымызды білдіреміз. Аллах разы болсын. Енді осы Харекет қорына рахмет. Бірге болыңыздар. Осылай тағы отбасыларды қуанта берейік. Атсалысып, осы видеоға лайк басып, тіркеліп қойыңыздар. Бұйырса, тек қуаныш болсын. Харекет. Халықтың қоры.